елімізде ұмай және жасыл ипотека тұрғын үй бағдарламалары келесі жылы қайта іске қосылатын болады отбасы банкі тұрғындарға елі миллион теңгеге дейін несе беруді жоспарлап отыр бұл жолы баспанасы бар азаматтарда қатсалады кредитті тұрғын үй сатып алуға және пәтерді жөндеуге алуға рұқсат етілмек Омайдың бастапқы жарнасы үлкен қалаларда пәтер құнының 20%-нан басталса өңір тұрғындары үшін 15%. Сонда яқы жыл соңында отбасы банк салымшыларына мемлекеттен сияқ аударылатын болады